Асаның анығы есі кім? Ұзақ жол жегіп, ұстаз аманатын арқалаған 21 жасар Бекеттің алдынан пірі жіберген бір оғыланды бала көз көрінім жерден көлбеңдеп қашатта отырады. Не жеткізбейді, не жоғалып кетпейді. Осылайша жүріп отырып, оғылан осы күнгі Бекет ата мешітінің орнына келген соң көзден ғайып болады. Сол жерге балтасын қадап, бағдарлай қарап тұрған Бекеттің көзіне шың басында шаншулы тұрған аса таяқ шалынады. Жақындап келіп, асаны алмақ болып қарекет қыла бергенде, аспан астын жаңғыртқан айғай шығады. Артына бұрылып қараса, анандай жерде қой жайып жүрген түркпен жігіті қолын безеп жүгіріп келеді екен. Аса таяқты алғаш көрген мен, дейді ол келген бетте. Алайда ала алмадың ғой, дейді Бекет ата беріспей. Жоқ, бәрібір де ол сенікі емес, деп қасарсат қойшы. Мен оны біраз уақыттан бері сыртынан бақылып, қарауылдап жүрмін. Жарайды, ендеше мынаған келісейік. Асаны кім суырып алса, Алла тағала соның жағында. Аса да соныкі болсын, деп сөз түйінін айтады Бекет. Алдымен көрген сен ғой, алғаш кезек сенікі. Қойшы жігіт бас салып жабысатта бар күшін жұмсап, ырғай бастайды. Суырылмақ түгілі сүңгіп кіріп бара жатқан аса таяқты әрі қозғап, бері қозғап, әл дәрмені біткен түркпен келесі кезекті Бекетке береді. Бірдің сүйікті шәкірті Алланың атын аузына алып, аят оқуы мұң екен, аса таяғы атып шығып қолына тиеді. Ғажайып дарын иесінің ғаламат сиқырын көзімен көріп, көңілі сүйсінген қойшы табан астында табынып, оқуы терең қасиетті ғұлама. Мыңның жүзін білгенше бірдің атын біл деген, келіңіз танысайық, дейді. Менің атым оғыланды, жасың кіші болғанмен өнерің озық жан екенсің. Алла тағала жар болса, ақиреттік дос болайық. Болсақ болайық, дейді Бекет. Оғыланды тауы осы түркпен қойшының атымен аталады екен. Артынан ажалы жақындаған сәтін алдын ала сезіп ата. Мен өлген соң мешітіме жерлеңдер. Ал сен менен бір саты биік қыр үстіне жатарсың. Себебі сенің жасың үлкен, әрі аса таяқты алғаш көрген сенсің, деп еке ора отырғанда ескерткен көрінеді. Туыстарына да өстіп өсиет қалдырған Бекетті тауды қашап, тасты ойып салған мешітіне, ал оғыландыны қыр үстіндегі биік беленге жерлепті. Атаның қалдырған өсиеті бойынша адамдар алдымен оғыландыға зиярат етуге тиісті деседі халық. Рахат қос бармақ, Бекет ата кітабынан үзінді. Оқыған Қуат Ахметжанов.